Президент ақырында бұрлық жасап жүр, өйткені бәрі сөйтеді ғой. Билік біздің проблемамызды шешпейді. Биліктің өзі біздің проблема. Президент салық төлемей жүр. Президент мас болып жол ережесін бұзды. Президент ақырында бұрлық жасап жүр, өйткені бәрі сөйтеді ғой. Әрқайсымыз күн көрсіз деп қаңғып кеттік. Азық үйден табылмаған соң түзге барып азып тозып жүруге мәжбүр болдық. Біз бірге болуымыз керек, сонда ғана күшті боламыз. Еуропа чемпионатындағы Исландияны еске алайық. Тіс дәрігер, режиссер, ұшқыш, студент, көше тазалаушы ел намысын қорғаған жоқ па? Оларға да ешкім сенбеген. Бірақ олар дегеніне жете алды ғой. Біздің жолымыз осы. Біз футболда исландиялық. Жер қорғауға келгенде израильдік. Технологияда жапон. Ал бір-біріне қысып жасамай бақытты өмір сүруге келгенде швейцариялық болуымыз керек. Керек болса мен тағымнан да айырылуға дайынмын. Тек бейбітшілік орнаса екен. Бірақ жерімізді сақтап қалуымыз керек. Ешқашан жерден айырылуға болмайды. Одан кейінгі жұмыс айырылып қалған жерлерді қайтару болады. Бұлай деп айтудың өзі онша дұрыс емес. Өйткені біз өзімізге тиесілі нәрсе туралы сөз қозғап отырмыз ғой. Кешіріңіз. Украинша түсінбей ме? Рахмет. Әлі күнге дейін адамдарды бөліп келе жатқаныңыз үшін рахмет, Ляшко мырза. Одан басқа мынадай да мәселелер бар. Адам шошырлық тарифтер, қорлыққа ұқсас айлық пен зейнетақы мөлшері, қымбат баға, жабылып қалған немесе мүлде болмаған жұмыс орындары, медицина. Бұл туралы өмірі баласын алып қарапайым ауруханада жатып көрмеген адамдар айтатыны қызық. Ертегіден алынған жолдар. Бұл жолдар тек біреудің қиялында ғана жөнделетін шығар. Билік біздің проблемамызды шешпейді. Биліктің өзі біздің проблема. Біздің қолымыздан не келеді дейтін билікті мен түсінбеймін. Ондайға мен сенбеймін. Басқасы келмесе де қолдарыңызда мына нәрсе келеді. Былай қылыңыздар. Қолдарыңызға қағаз бен қалам алыңыздар да орындарыңызды босатып беріңіздер. Орындарыңызға келетін адамдар келе жатқан сайлауды емес, келешек ұрпақты ойлайтын болады. Халық тәжірибелі, жүйелі, күнбүйген. 28 жылдың ішінде елді жақсы мүмкіндіктің, параның, аткаттың, пішеннің еліне айналдырып жіберген саясаткерлерден шаршады. Менің сайлануым соған дәлел. Біз басқаша мүмкіндіктер бар елге айналамыз. Заң алдында бәрі де тең болады. Ойындардың ережесі ашық және бәріне ортақ болады. Ол үшін елге қызмет қылатын адамдар билікке келу керек. Менің суретімді кабинеттеріңізге ілмеулеріңізді өтініп сұраймын. Портретімді ілмеңіздер. Президент деген әулие емес. Президент деген пұт емес. Президент деген портрет емес. Енді алдағы 5 жылда сіздер, украиналықтар, жыламас үшін мен бәрін де істеймін. Рахмет.